Ораза мәселесінде көпшілік адам қателесетін бір мәселе бар. Мына оразада бізде ұмыту деген нәрсе бар. Ұмытып тамақ жеп қою деген нәрсе бар. Ал қателікпен судың кетіп қалуы, тамақтан дәретіп жатқан кезде қателікпен болатын іс-әрекеттер бар. Әдейі болатын іс-әрекеттер бар да, үшеуінің үкімі үш түрлі екен де. Мысалы, егер де сіз білместен есіңізден шығып кетіп, су ішіп, тамақтанып қоятын болсаңыз, еске түскен уақытта тоқтатасыз да, оразаңызды жалғастыра бересіз. Өйткені хадисте келеді, Алла Тағала сізді сусындандырды, тамақтандырды деген хадисте келеді, жалғастыра бересіз. Ал енді қателікпен ораза бұзылатын болса, мысалы, дәрет алып жатсыз да, ораза екеніңізді білесіз, қара-қара қылды жіберді, су кетіп қалды. Мұныңға солған уақытта терең су алды, кетіп қалды тамаққа. Кей адамдар ораза бұзылмайды деп ойлайды, ораза бұзылады. Өйткені сіз ораза екеніңізді біліп тұрсыз да, су қателікпен кетті, сол үшін сізге бір ақ күн ораза қаза өтіп бересіз. Кейде адам ғұсыл алып жатады, кейде душқа түсіп шомылып жатады, су кетіп қалады байқаусыздан. Міне қателікпен болған жағдайдың барлығы не құрметті жамағат, бір күнге бір күн ораза ұстап бересіз. Ұмыту мәселесінде тоқтайсыз сол кезде, қаза өтемей жалғастыра бересіз. Ал әдейі аузы оразаны бұзатын болса, әдейі құрметті жамағат, онда не бір күнге 60 күн тұтып береміз. Кейде мынау жігіттер айтады, қалай бір күнге 60 күн дейді? Ол әйелімен күліп ойнаған адамға ғой, тамақ ішкенге емес қой деп айтатындар жоқ емес бар да. Бұл жерде бізде Ханафи мазхабының ғалымдары әйелімен жақындасуды негізге алмайды. Бұл жерде мәселе оразаның құрметін орнына қоймағанды негізгі себеп болады да. Әйелмен күліп ойнаған адам оразаның құрметін орнына қойып жатқан жоқ. Тамақ жегенде сол секілді дейді да. Себеп бір ма? Олай болса екеуіне берілетін жаңағыдай кафарасы да бір дейді. Ол қандай екен? 60 күн ораза ұстайсыз. Үзбей, тоқтаусыз. Бір күн үзіліп қалса қайтамыз? Қайтамасынан бастаймыз. Енді ең бірінші құл азат ету ғой, құл жоқ қой бізде қазір. Ондай заман емес, Аллаға шүкір, құлдық заман емес қазір. Мынау кейде былай айтқан уақытта дін құлдықты жақсы көре ма, жаман көре ма? Құлдықты қаламайды дін. Дін бас бостандықты қалайды. Неге деген уақытта қандай бір жаза болатын болса, қандай бір адам күнә істейтін болса не дейді? Құл азат ет дейді. Құл азат ет дейді. Өйткені адамдарға бас бостандығын алып беруге дініміз шақырады. Екінші мәселе, шама оған шамасы келмейтін болса, ораза 60 күн міскінді тамақтандырады. 60 күн ораза ұстауға шамасы келмесе қайтеді екен? 60 міскінді тамақтандырады. Сол үшін құрметті ағайын, осындай мәселелерге біз қатты көңіл бөлейік иншалла. Енді уақыт болатын болса, уақытта сұрақтарға қояйық. Алла береке берсін. Алла Тағала баршамыз Рамазан айына аман сау жетіп, Рамазанда ораза ұстап, тарауих намаздар оқуды, тахаджуд намаздар оқуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Алла разы болсын.